Қайырлы күн жас достар. Бүгін біз халқымыздың ұлы перзенті, өзінің аз ғұмырында өр тұлғалық қасиетімен ерекшеленіп, елінің келешегінің баянды болуын арман еткен ақын туралы айтпақпыз. Найзағайдай жарқ еткен қысқа өмірінде артында мол мұра қалдырған Сұлтан Махмұт Торайғыровқа арналған адалдық сағатын өткіземіз. 20-шы ғасырдың басында өмір кешкен ағартушы демократ, аса көрнекті ақын, жазушы, публицист Сұлтан Махмұт Торайғыровтың қалдырған әдеби мұрасы қомақты да құнды. Ол қазақ классикалық әдебиетінде ұлы Абай қалыптастырған көркемдік дәстүрлерді байытып, жалғастырушы суреткер. Сұлтан Махмұт өз заманының ең мәнді көкейкесті мәселелерін көтеріп, өзінің көркем қолтаңбасын қоғам мен адам өміріндегі алуан шындықтар көрінісін шығармаларына арқау етті. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып, күн болуды арман еткен Сұлтан Махмұт Торайғыров бүкіл ғұмырын халық ағарту ісі мен еліне қызмет етуге арнаған. Сұлтан Махмұт поэзиясы ақындық шеберліктің, ұлтжандылықтың, азаматтықтың мектебі. Ақын өзіне саналы саяси жазушылық таным алып, шындықтың ауылын іздеп түстім жолға. Разымын, не көрсем де осы жолда. Шаршармын, адасармын, шалдығармын, бірақ бір табамын деп, көңілім сонда деп, жырлап өмір бойы осы сертін орындау жолында қызмет істеді. Өзінің халқына өнер білімнің шыңына шығу арқылы еркіндік, бақыт іздеді. Ақынның бел шешіп жазу ісімен айналысқан кездері қазақ халқының тарихында өте бір ауыр жылдар еді. Ол мәдениеті озық, экономикасы дамыған елдердің жоғары жетістіктерін уағыздап, жаңалықтың жаршысы бола білді. Сол себептен ақын бүгінгі жастарға оқу міндет, бар қиындықты тек қана ғылым жеңбек деген үлкен ой тастап, қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылықтың кегіне күн болмағанда кім болам деп жазды. Сұлтан Махмұт Торайғыров халықты жастарды оқуға, өнер кәсіп үйренуге, мәдениетке жетелеп, өркениетті елдерден үлгі алуға, ілгері өркендеуге, басқалармен теңелуге шақырды. Мысалы, ақынның адасқан өмір поэмасындағы кейіпкер өмір жолын таңдағанда бақыттың кілті байлық деп ойлайды. Шынында да байлық бар жерде даңқ, абырой және құрмет бар. Ләззат пен қуанышқа толы еркін өмір болады. Бірақ көп ұзамай кейіпкердің өмірге деген мұндай көзқарастың қате екендігіне көзі жетеді. Ол байлық әдетте адал емес жолмен келетінін, оның көптеген адамдарға азап әкелетінін түсіне бастайды. Осылайша кейіпкер маңызды және терең қорытындыға келеді. Бейне бір жаралғандай мал жимаққа, адалдықтан ардан без дамыл таппа. Мал сен үшін жаралмай, сен мал үшін құл болмаған бай бар ма осы күнде? Малды жиып мақсатын ұмытпаққа. Байлық идеясынан түңілген кейіпкер бақытқа жетудің басқа жолдарын ойластырады. Ол атақ, даңқ, билік, әскери ерлік және ғылыми ізденістер туралы армандайды. Осы нұсқалардың әр қайсысын кезек-кезек қарастырып, поэманың кейіпкері ақыр соңында ең жоғарғы жақсылық өз халқына жанқиярлық пен қызмет ету және оларды ақиқат пен әділеттілік жолына бағыттау қажет деген тұжырымға келеді. Ендеше мен жабысам негізгіске. Әділдік бар негіз, бақ та күште. Қарғаймын әділдіктен басқа жолды. Өмір тұрсын, кірмесін түнде түске. Біз де жабыла ғылым үйренейік. Елді ілгері бастыруға басқалармен теңестіруге қызмет етейік дегенді айтады. Сондай-ақ, Сұлтан Махмұт елге қызмет етуде сайланып алып, алайда мансапқор, парақор, даукес, халық қамын ойламай, өз құлқын ғана ойлайтын би болыстарды қатты сынаған. Ақын жоғарыда келтірген «Адасқан өмір» атты поэмасында әділдіктің сипатын былай бейнелеген. Мен ғашықпын көруге әділдікті. Тегіз қылып көркеткен өмір түсін, бұл өмірде бірді бір алдау болмас, жағынып ардақшаға жалдау болмас. Торайғыровтың пікірінше, әлеуметтік келеңсіздіктердің негізгі себептеріне де, ол қоғам мүддесіне қажетті білім мен байлықты ақыл мен пайдалануға кедергі келтіретін зұлымдықтың қайнар көзі әділдіктің жоқтығы. Жазушының пікірінше, әділдік қана адамдарды өзара таласудан, адамның көз жасынан және қан төгуден құтқара алады. Әділдік бұл бақыт пен күштің кілті.
Sultan Mahmud Торайғыров туған халқының көрікті келешегі үшін сырлы сөзімен де, баянды ісімен де барынша күрескен, елім деп еңіреп өткен ақын. Ақын есімі ел есінде мәңгі қалмақ. Ел дейтін адал басшы әзір сирек, көпшілігі табансыз, қорқақ күйрек, елі үшін құрбанға шалса разы, кім бар еді туыстаған елін сүйреп деген оқу атты өлеңіндегі жолдар ақынның ұлт жанды жүрегінен жарып шыққан жалынды сөздерінің дәлелі. Құрметті жастар! Байқап отырғанымыздай, Сұлтан Махмұт Торайғыров өмір бойы шындықтың, адалдықтың, әділдіктің жолында күресті. Жас ақын өзінің «Жан қайда әділетті іздейтұғын» атты өлеңінде былай дейді. «Жан қайда әділетті іздейтұғын, адамшылық атақты көздейтұғын, тірлікпен өлген күнді бірдей ойлап, екі жайдан күдерді үзбейтұғын, арамға азғырғанды сезбейтұғын, арам ойдың қиялын кезбейтұғын». Ақынның сол кездегі көтерген мәселесі бүгінге дейін өзекті болып тұр. Сұлтан Махмұт қашанда ел басқарушылардан әділдікті, адамгершілікті көргісі келді. Оны былай деп жеткізеді. Ер барма елі үшін жан қиятын, басшы барма етегіне ел сиятын, жанның бәрі өз ісін мақұл қайда, адам қайда сезетін ар ұятын. Сондай-ақ ел үшін адал еңбек етсең, халқыңа сүйкімді боласың деген сөздері мәңгі өсиет болып қалмақ. Құрметті жас достар, кезекті адалдық сағаты осымен мәресіне жетті. Әрқашан ортақ отанымызға зор сүйіспеншілікпен қарап, адалдықтың жолында парасатты азамат болып өсуге талпынайық.